Жаснар Алматы үй тапсырмасы. Достар, көрінісіміздің тақырыбы шындықтың шырайы тарихта. Отбасымызда бір шындық айтылар болса, ол үлкен дауға айналады. Сонымен қарапайым жанұя. Әй, отағасы, ана несиенің ақшасы жақында келе жатыр. Несие бар? Қызымыздың оқуын төлеу керек. Үйді жөндеу керек. Сіз бәрін қойшы. Ана Ақонайдың мектебіне 300 теңгеден қосу керек екен. Қойшы. Ана, әке, жақсы жаңалық, үйленетін болдым. Баламыз үйленем деп жатыр. Басың сыйма сені? Үйленгенсің, үйде ақша жоқ қой. Ой, сон енді ақшаға қарап қалдыңыздар ма? Ақша дүй, ақша деген ол. Ақша жоқ па не? Сөйлесін онымен. Не үшін үйленейін деп жатсың сен? Мен Қазақстанның демографиясын көтерейін деп жатырмын. Қойшы, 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 жақсы көремін деші. Жақсы көремін ғой, сол ғой. Әке болған тұрмын сен. Ей, үйленбейсің түсіндің ба? Жұмысқа тұр, үйлі жайлы бол, сосын үйленесің, басымды қатырма. Ой, ана, мен алып қашып кеп қойдым ба? Есіктің алдында бір жарым сағат болды күтіп тұрғанына қыз. Қыз есіктің алдында? Иә. Алып қаштың ба? Иә. Сонда не, ұзату тойын жасамай ма не олар? Енді сонда біздің жаққа той жасай ма? Енді алып қашып кеп сөйлесін онымен. Ә, қыз қай жақтыкі айты? Оралдыкі? Ойбай, мен де оралдыкімін ғой. Баша! Ей! Басың сыйма ә? Балам ғой сенің қайдағы Баша? Келін қайықты, оралдыкі ма тойшы? Иә. Әй, оралдыкі болса, онда қазір кіргіз, көрейік, көрейік бірақ. Бұл, бұл, жақсы болды ғой. Қой, келін келем дегенше киініп алайын, ұят болып. Қалмай, мен кетемін. Қалмайын деп қойды, жаңыл бер, бір жарым сат болып тұрғаның жаңбырдың астында. Жүр, мінекей келініңіз, мен көлікті сәндей беремін. Сәл кейінің кіремедің бі? А? А, осын. Келініміздің бетін ашайық? Бетін ашайық. Ей, ну, Сәрсенбайды қыз қой, ну? Сәрсенбай? Иә. Ұрыннан қызымын де. Әй, әкім? Соны айтып атырым қой мен. Тыныштыр. Құдай жаным, келінім, қош келдің, айналай. Түп көрмеге бара тұр ғой. Өте, өте. Есікті кілтек қойыңдар. Келінмен таныс болсақ, мен шешіп қайтайын. Ұнады ма әке? Керемет, керемет. Не болатыр? Істеп жүргенің. Сен басың сыйма? Әй, әнің үйленейін деп жатыр, сенің жүрісіңнен 30-ға келіп әлі дөңгелек айтап жүрсің. Тұр, әніңе ақыл айт, үйленейін деп жатыр. Үйленейін деп жатыр? Жігіт жолдас, мен балам. Сен сыйма, қайдағы жігіт жолдас? Әнің ғой ақылыңды айт деймін саған. Ақыл? Иә. Менің саған айтар ақылым, менің анау мектеп бітірген кездегі костюм шалбарым сен кей. Ой, оны жетінші класта киіп тастадым ғой мен. Бәсе, мына жағы жыртық бүйтіп өткен. Неменеге киесің, а? Әй, құдай, ойнай бермей, барындашы бар, көршілерге. Әй, үйде неғып сықиып жүрсің, шешініп жүрсің. Әй, еш нәрсені білмеймін, қызым қайда менің? Қызыңыз қай қолда деп ойлайсыз? Әй, тадырдырамын. Бастаңыз сыйма, екеуінің де? Құдаке, енді екі жас бақытты болсын десеңіз, енді екі жас бірін-бірін ұнатып қалды, бір ашуыңызды беріңіз. Екі жасқа менде қарсылығым жоқ. Мен тойдың мәселесі ақылда сол кетті. Ақыры құда болып жатыр екенбіз, той менің мейрамханамда өтсін. Сіздерге 50% жеңілдік жасап жатырмын. Сәл, енді сіздің де қызыңыз ғой, кішкене қаржылай көмек көрсетпейсіз құда. Енді той жасайым деп ауылға балабақша салмай қоям ба? Бірақ салынбағанда 2 жыл болды. Ақыр қызым босанғасын бірақ салайын. Дұрыс. Құдалықты не істейміз құда? Үкіметтен ақша бөлінсе бәрін жасаймыз, істейміз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Құда, керемет. Барлығын жаңа ысырып тыста. Енді той. Той. Құдалық бар. Құдалық бар. Енді кит бар. Сосын Ақонайдың мектебіне 300 теңгесін берейікші, қақсатпай. Ана, әке, мен де үйленетін болдым. Ақонайдың 300 теңгесі күте тұрсын, 2 той жасаймыз.
Құрметті көрермендер, бақыт әрбір адам ұмтылатын мақсат. Бақыт жолында бір-бірімізге кедергі жасамайық. Сіздердің мен бірге болған жайдарманның арқасында бақытты болып жүрген Жаснар Жайдарман тобы. Астана! Шын жүректен!